қазақстанда алдағы екі жылда еңбек күші елу процентке дейін төмендейді еңбек ресурстарын дамыту орталығы нарыққа талдау жүргізді сарапшылар екі жылдан соң экономикалық белсенді адамдар біршама өсет дегенмен 2050 жылға қарай жұмысқа қабілетті жастағы тұрғындардың елу процентке дейін азаятын жеткізді осылайша еңбекке қабілетті адамдарға қосымша жүктеме артады Өткені бұл уақытта қарттардың саны 63 Бұлтыр, алпыс процентке көбейеді былтыр 60-63 жастағы адамдар 2 миллион бір жүз мыңнан асса жылдан соң 3 миллион 400 мұнға жететтейді сарапшылар. Демек қарттардың үлесі 13%-ден асады.